Еліміздің Еуразиялық экономикалық одаққа енуі табыс көзі мол Малайзия мемлекеті инвесторларының қызығушылығын арттырды. Бизнес секторында тығыз әріптестік орнату үшін бүгін олар арнайы елге келді. Алматыдағы бизнес-форумда тараптар шағын және орта бизнестен қазынаға кіріс келтіріп, халықтың тұрмысын жақсарту мақсатында инвестиция тарту мәселесін қаузады. Екі ел кәсіпкерлерін қызықтырған жобалар жайлы Айгүл Ермахан айтсын. Мұнай-газ, туризм, ағаш өңдеу өнеркәсібі дамыған Саравак штатының экономикасына бүгінде инвесторлар қомақты қаржыны құйып, кәсібін жандандыруда. Ондағы экспорт өткен жылы 871 миллионды құраса, импорт 179 миллион долларға тұрақтады. Осындай жетістігімен танылған малайлықтар енді біздің елмен әріптестікті күшейтіп, Қазақстанға 1 миллиард доллар инвестиция құюға ниетті. Қазақстан қарыштап дамып келе жатқан мемлекет. Табиғи бай ресурстарыңызды айтпағанда агробизнес құрылыс саласы қызықтырып отыр. Келешекте біз кіріс келтіретін жаңа механизмдерді бірлесіп ойлап табуымыз тиіс. Электронды өнеркәсіпте Малайзия көш бастап тұр. Олардың бұл бағыттағы тәжірибесі тілді дамытып, рухты көтеретін заманауи электронды қазақ үй құралын жасаушылар үшін таптырмайды. Инвестиция салуға мүдделіктерін білдірген малайлықтарға ел кәсіпкерлері де өз ұсыныстарын жеткізді. Электронды сан технологияның мүмкіншілігін олар қатты қолданғанның арқасында қазір әлемдегі есімде 17 орында тұрған мемлекеттердің қатарында. Соған олар халқын қалай жұмылдыра білді, біз соны зерттей білуіміз керек. Сонда ғана біз қазіргі болашақта президентіміз айтып отырған әртүрлі жоспарларды бағдарламаны іске асыруға қатыса аламыз. Біз өткен жылы Ислам банкінен алған 100 миллион доллар қаржыға Алматы облысының 16 ауданына шағын несие беріп, ауыл шаруашылығын өркендеттік. Биыл өз табысымыздан қаржыландырып отырмыз. Егер елге келіп жатқан инвесторлар төменгі пайызға қаражат құятын болса, ауылдағы шаруа қожалықтарының жұмысы бұрынғыдан да жандана түспек. Екі ел тауар айналымы өткен жылы 123 миллион ақш долларына жуықтаған. Тараптар енді бұл көрсеткішті потенциалды инвесторларды бір-біріне тарту арқылы ілгерілетпек. Айгүл Ермахан, Ержан Жаңбырбаев, ұлттық арна.